Жалғастырамыз. Атырау облысына қарасты Индер ауданында көктем орта мектебінде күнделікті сабақ жергілікті газетке шолу жасаумен басталады. Оқу мәдениетін қалыптастыруға бағытталған қанатқақты бастама Дендер газеті редакциясының мұрындық болуымен жүзеге асырып отыр. Әзірге жобаға офлайн режимде білім алып жүрген бастауыш сынып балалары тартылған. Олар 90 жылға жуық тарихы бар үн парақтағы жаңалықтарды оқып, талқылауды әдетке айналдырған. Кезекті шолуда президенттің тәуелсіздік бәрінен қымбат атты мақаласын талқылады. Енді газет жұма алдағы уақытта балаларға арнап, түрлі танымдық айдарлар ашуды жоспарлап отыр. Сіздер де біздің еліміздің болашағы үлкен, ертең сіздердің араларыңыздан керемет мамандар шығуы мүмкін. Сондықтан да газетпен танысып, қандай жаңалықтар болып жатыр екен, соны біліп отыруларыңызға болады. Біз осы 30 жылдағы жетістіктер мен алдағы міндеттерге жетуіміз үшін білімді болуымыз керек және оқуымыз керек деп ойлаймын. Бүгінгі қоғамда ең қиын нәрсе бұл газет оқылмайды. Газет алмастырған заман, телефон шықылған заман деп жатырмыз. Міне осының да біз тосқауыл қойып алдын алу, мына балалардың ынтасын ашу, жалпы оқу мәдениетін қалыптастыру ол қоғамда өзекті мәселелердің бірі болып тұр.